Здравствуйте, уважаемые! Сегодня мы разбираем урок номер 3. Туган ел көрмесі. Выставка на тему Родина. Занятие проводится по учебнику «Казах тілі», издательство Алматы Кітап. 4 класс, книга 1, раздел 1, страницы с 8 по 9. На сегодняшнем занятии мы будем говорить на тему Родина и выучим новые слова. Жаңа сөздер. Халық, народ, население. Ұлт, национальность, нация, народ. Шаңырақ, деревянный круг на верхушке юрты. Ту, флаг. Бейнелеу, изображать. Орын, место. Задание 1. Выученные нами новые слова нужно вставить вместо многоточий. Если вы сделаете это правильно, то вы получите следующее предложение. Казахстанда байырғы қазақ ұлты тұрады. В Казахстане проживает коренной народ – казахи. Казахстанда тұратын халықтар өте бақытты. Народы, проживающие в Казахстане, очень счастливые. Суретте Казахстанның тауын бейнелеу керек. На рисунке надо изобразить казахстанские горы. Аспанда көк ту мәңгі желбірейді. В небе будет вечно развиваться голубой флаг. Прежде чем перейти к следующему предложению, мне хотелось бы уточнить. Слово «шаңырақ» в реальной жизни означает деревянный круг в центре купола юрты. Это и дымоход, и источник света. Но образное значение слова гораздо шире. Если говорится, что мы живем под одним шаңырақом, это может означать, что мы одна семья, один народ или одно государство. Мынау біздің ортақ шаңырақ. Бір шаңырақ астында тату өмір сүреміз. Это наш общий шаңырақ. Мы мирно живем под одним шаңырақом. Кім бірінші орын алады екен? Кто же возьмет первое место? Ребята, я решила внести изменения в очередность выполнения упражнений, потому что если мы сейчас выполним задание 5, мы будем владеть полностью информацией о выставке на тему Родина и с легкостью сможем ответить на вопросы в заданиях 2, 3 и 4. Задание 5. Диалог нужно прослушать и прочитать. Какие знакомые слова ты услышал? Перечисли. Расскажи о чем. Конечно, имеется в виду, о чем диалог. 3-ші сабақ. Туған ел көрмесі. 5-ші тапсырма. Диалогты тыңда. Қандай таныс сөздерді естідің? Атап бер. Қадірлі достар, біз көрмеде тұрмыз. Жас суретшілер туған ел тақырыбына қандай сурет салды екен? Өздерінен сұрайық. Менің есімім Фарида. Мен Шымкентте тұрамын. Мен Шымкенттің суретін салдым. Менің есімім Расул. Мен Оралда тұрамын. Біздің аймақта жазық дала көп. Онда әртүрлі гүлдер өседі. Менің суретімде гүлдер бейнеленді. Менің атым Медет. Мен Бурабай тауын бейнеледім. Таудың басында ту ұстаған баланың суретін салдым. Бірінші орынды кім алды? Суретшілер көрмесінде. На выставке художников. Ведущие. Дорогие друзья, мы находимся на выставке. Что же изобразили на тему Родина молодые художники? Спросим у них самих. Фарида. Меня зовут Фарида. Я живу в Шымкенте. Я нарисовала Шымкент. Расул.
Меня зовут Расул. Я живу в Уральске. В нашем регионе много степей. В них растут различные цветы. На рисунке я изобразил цветы. Медет. Меня зовут Медет. Я нарисовал горы Борового. На моем рисунке мальчик стоит на вершине горы и держит флаг. Ведущий. Кто же взял первое место? В тексте мы встретили уже знакомые нам новые слова. Мы отметили их синей звездочкой. Бейнеленді от слова бейнелеу – изображать. Ту – флаг. Орынды от слова орын – место. И, наконец, последний вопрос 5-го задания. О чем данный диалог? Он о рисунках, представленных на выставке на тему Родина. Диалог туған ел көрмесінде көрсетілген суреттер туралы. Задание 2. Нужно описать, что нарисовали ребята в своих картинках по теме Родина. Расул изобразил красивые цветы, которые растут в степях Уральска. Фарида нарисовала Шымкент. Дина нарисовала представителей разных наций, стоящих под одним шаңыраком. Медет нарисовал горы Борового. Как это сказать на казахском? Расул суретінде Урал даласында өсетін әдемі гүлдерді бейнеледі. Фарида Шымкенттің суретін салды. Дина суретінде шаңырақ астында тұрған түрлі ұлт өкілдерін бейнеледі. Медет Бурабай тауының суретін салды. Задание 3. Нужно заполнить таблицу. В первом столбце имена 4 участников. В последнем столбце глаголы. Они зафиксированы. В средней части таблицы мы должны написать, как ребята описывают свои рисунки. Например, Дина. Менің суретінде шаңырақ, түрлі этностар, халықтар достығы бейнеленді. На моем рисунке изображены шаңырақ, различные этносы, дружба народов. Что могут сказать другие ребята? Расул. Менің суретімде Урал даласында өсетін әдемі гүлдер бар. На моем рисунке есть красивые цветы, растущие в степях Уральска. Фарида. Менің суретімде Шымкент қаласының көрінісі салынды. На моем рисунке изображен вид города Шымкент. Медет. Менің суретімде Бурабай тауының басында ту ұстаған бала бейнеленді. На моем рисунке изображен мальчик, который стоит на вершине горы в Боровом и держит флаг. Задание 4. Вы с соседом по парте должны обсудить несколько вопросов. Ребята, предлагаю зачитать эти вопросы, составить примерные варианты ответов и перевести все на русский язык. Қай тақырып саған көбірек ұнайды? Неліктен? Какая тема тебе нравится больше? Почему? В этом вопросе было бы логичнее спросить не какая тема тебе больше нравится, а какой рисунок тебе больше нравится. Қай сурет саған көбірек ұнайды? Неліктен? Маған бір шаңырақтың астында тұрған түрлі ұлт өкілдері бейнеленген сурет көбірек ұнайды. Себебі ол татулықтың белгісі деп ойлаймын. Мне больше нравится рисунок, на котором изображены представители разных наций, стоящие под одним шаңыраком. Потому что это, как я думаю, символ дружбы. Балалар суретті не үшін салып жатыр? Для чего ребята рисуют эти картинки? Балалар суреттерін туған ел көрмесіне арнап салып жатыр. Ребята рисуют эти картинки к выставке на тему Родина.
Кім бірінші орын алады деп ойлайсың? Как ты думаешь, кто займет первое место? Менің ойымша, Дина бірінші орын алады. Себебі суреті өте әдемі және мағыналы. Я думаю, Дина займет первое место, потому что ее рисунок очень красивый и с большим смыслом. Задание 6. Нужно опять прослушать диалог и ответить на вопросы. Диалогке қанша адам қатысты? Сколько людей участвовало в диалоге? Диалогке 4 адам қатысты. В диалоге участвовало 4 человека. Оларды атап бер, перечисли их. Олар жүргізуші, Фарида, Расул, Медет. Они ведущий, Фарида, Расул и Медет. Балалар қайда тұр? Где находятся ребята? Балалар көрмеде тұр. Ребята находятся на выставке. Балалар өз суреттері туралы не айтты? Что сказали ребята про свои рисунки? Фарида өзінің суретінде Шымкентті салғанын айтты. Фарида сказала, что она на своем рисунке изобразила Шымкент. Расул Орал даласында өсетін гүлдерді бейнелегенін айтты. Расул сказал, что он нарисовал цветы, которые растут в степях Уральска. Медет Бурабай тауының басында ту ұстаған баланың суретін салғанын айтты. Медет сказал, что он нарисовал мальчика, который стоит на вершине горы в Боровом и держит флаг. Диалогке кім қатыспады? Неліктен? Кто не участвовал в диалоге? Почему? Посмотрим на рисунок. 3 ребят разговаривают с журналистом, и только Дина не участвует в беседе. Она разговаривает с мамой по телефону и с радостью сообщает ей, что заняла 1 место. Анашым, мен бірінші орын алдым. Поэтому ответ будет такой. Диалогке Дина қатыспады. Себебі ол анасымен телефон арқылы сөйлеп тұрды. Бірінші орын алғанын айтты. Задание 7. Ролевая игра. Нужно представить диалог между Диной и телеведущим. Образец. Жүргізуші. Салем, Дина. Мен сені құттықтаймын. Суретің өте жақсы екен. Суретте нені бейнеледің? Ведущий. Привет, Дина. Я тебя поздравляю. Твой рисунок очень хороший. Что ты изобразила? Глядя на этот образец, давайте составим диалог. Салем, Дина. Сәлеметсіз бе? Мен сені бірінші орын алғаныңмен құттықтаймын. Рахмет. Сен суретте нені бейнеледің? Менің суретімде шаңырақ, түрлі ұлттар, халықтар достығы бейнеленді. Суреттің өте жақсы екен. Рахмет. Привет, Дина. Здравствуйте. Поздравляю тебя с 1 местом. Спасибо. Что изображено на твоем рисунке? На моем рисунке изображены шаңырақ, разные национальности, дружба народов. Твой рисунок очень хороший. Спасибо. Урок закончен. Благодарю за внимание. До скорых встреч!